Армысыздар қымбатты 6-шы сыныптың оқушылары. Бүгінгі өзін-өзі тану сабағына қош келдіңіздер. Сіздермен осы сабақта тағы қауышқанымызға қуаныштымыз. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы адамзаттың рухани байлығы деп аталады. Адамдарды моральдық азғындықтан, сезімдік жадаулықтан құтқаратын бір күш бар. Ол күштің аты руханият. Керек десеңіз, руханият қоғамды экономикалық құлдыраудан да алып шығады. Руханият адамның дүние танымының кеңдігінен, жанының нәзіктігінен, санасының жоғарылығынан, әділеттілік үшін белсенділігінен, өзгелерге қайырымдылығы мен ізгі ниеттілігінен көрініс беретін оның ішкі әлемі. Адамның руханилығы жалпы адамзаттық құндылықтарды құрметтеуінен, игі мұраттарды көздеуінен де көрінеді. Адамгершілік қасиеттерді қастерлейтін адам белгілі бір рухани мұраттар мен құндылықтарды ұстанады. Олардың әрекеттерінен мейірімділік, ар-ұят сезіліп тұрады. Руханият адамға әдебиет, өнер, халық даналығы, салт, мәдени дәстүрлер, ғылым, білім арқылы келеді. Олар әр түрлі құндылықтардың бірлігі ретінде адамды рухани байлыққа жеткізеді. Халқымыздың ауыз әдебиетінің үлгілері болып табылатын нақыл сөздер, мақал мәтелдер, қанатты сөздер өскелең ұрпақты тәрбиелеудің бірден бір құралы болып келеді. Ендеше бүгінгі сабақта атамұраң асыл қазынаң деген халық даналығынан алынған сөз сабағымыздың дәйек сөзі болып табылады. Дәйек сөздің мағынасын қалай түсінер едіңіздер? Атамұра, мирас, қазына ұғымдарының мән-мағынасын білесіздер ме? Неліктен оларды адамзаттың рухани байлығы деп санаймыз? Осы көмекші сұрақтар арқылы дәйек сөздің мағынасын түсінуге тырысып көріңіздер. Мұғалімдеріңізбен, сыныптастарыңызбен және үйдегі ересек адамдармен пікір бөлісіп, ой түйіңіздер. Сабағымызды қазақ музыкасын зерттеуші, өнертанушы, композитор, Қазақстанның халық әртісі Ахмет Жұбановтың «Бір күйдің тарихы» атты естелігін тыңдаумен жалғастырамыз. Әрбір халықтың ардақ тұтар айбыны мен ішкі әлемінің айдыны есепті, ешбір нәрсемен алмастыруға болмайтын ұлттың өзімен бірге туында бірге қайнасып келе жатқан мұрасы бар. Адам жанның ішкі толқынысын, сезім шеруінің нөпірін таңғажайып үн, әуен, ырғақпен жеткізе білетін қазақтың қара қобызы мен қоңыр домбырасы, сырлы сыбызғысы арқылы пайда болған күйлерді осындай мұра қатарына жатқызуға болады. Ұлттың рухани әлемі мен жан сұлулығы, ерлігі мен өрлігі, даралығы мен дарындылығын, дархандығы мен даналығын тағы басқа сан алуан қасиет қабілетін осындай үнтөкпілерден таниды. Сезінеді, тебіренеді, тәрбие алады, дейді көрнекті қазақ композиторы Ахмет Жұбанов атамыз. Күй көне жанр. Оның сан ғасырлық тарихы бар. Қалыптасқан дәстүрлері мен мектептері бар. Күй мазмұны халықтың өмір айнасы. Күй тілі ана тілімен бірдей. Құрманғазы күйлерін тыңдаған кез келген қазақ баласының неге делебесі қозып, көзі от шаша бастайды. Себебі бұл күйлердегі кең даланы дүбірлеткен ат тұяғының дүрсілі, ию-қию араласқан шайқас сарыны, үздігіп барып кең жазыққа шыққандай, жарқын жеңіске жеткендей жайраңдап шыға келетін жаймашуа қоңыр әуен. Ал енді осы әңгіменің мазмұнын жалпы адамзаттық құндылықтар тұрғысынан талдап көрелік. Төмендегі сұрақтарға ойлана жауап беріңіздер. Адамның рухани әлемі мен жан сұлулығы қаншалықты байланыстады? Автордың тарихтың небір тар жол тайғақ кешуін өткенде де қазақ халқы әні мен күйін демеу етіп, жан жарасын жазып жібермесе жұбаныш етіп келеді деген ойын нені білдіреді? Өмірде мысал келтіріңіздер. Құрманғазы күйлерін тыңдаған кез келген қазақ баласының неге делебесі қозып, көзі от шаша бастайды деген пікірмен келісесіздер ме? Неліктен? Халық өнерінің бай мұрасы келешек ұрпақ тағдыры үшін қаншалықты маңызды деп санайсыздар? Адамның рухани әлемінің байуына қандай қасиеттер себеп болды?
Бүгінгі тақырып бойынша алған білімдеріңізді бекітіп, шынайы көшбасшылық туралы өздеріңіздің өмірлік ұстанымдарыңыз бен ой-пікірлеріңізді қалыптастыру мақсатында шығармашылық жұмыстарды ұсынамыз. Сонымен бірінші тапсырмаға назар аударайық. Оқулықта берілген қазақ биі деген мәтіннен үзіндіні және ұлы Абайдың өлеңін зер салып оқып, мазмұнына мән беріңіздер. Өз ойларыңызды өнер өмірдің мәні, өйткені және өнер өмірдің сәні, өйткені деп дәлелдеп жазыңыздар. Ойларыңызды сыныптастарыңызбен, мұғалімдеріңізбен бөлісіңіздер. Келесі кезекте екінші тапсырмаға назар аударайық. Берілген нақыл сөздерді оқып, ондағы нақты айтылған ойларды тұжырымдап, оның мазмұнындағы негізгі ойды анықтап, бүгінгі өмірмен байланыстыра отырып, қорытынды жасаңыздар. Заман толқыны тарих теңізінің жағалауында көркем өнердің баға жетпес меруерт маржандарын қалдырады. Мұхтар Әуезов. Ақын болу шарт емес, азамат болу парызың. Некрасов. Өнер адамды асқақ сезімге бөлуге, адамның жан дүниесін нұрландырып, байыта түсуге, ал өмірдің өзін кемелдендіріп, игілікті етуге тиіс. Корин. Адамдардың мінез құлқын, ішкі жан дүниесін, әрекетін көрсететін таза ырғақтың көрінісі, себебі бей қимылдары туар кезде ырғақтық сурет әдетте оны туғызған сезім күйіне сәйкес келеді. Аристотель. Қымбатты балалар, сабағымыздың соңына да келіп жеттік. Рухани байлық бұл қоғамға және жеке адамға қатысты рухани игіліктер мен құндылықтарды білдіреді. Рухани байлықты қастерлейтін қоғамның ғана болашағы бар. Рухани мәдениет адамның айналасындағы адамдармен қарым-қатынасы, қадірі, адамшылығы, ұяттылығы, тәрбиелілігі, зиялылығы, қарапайымдылығы арқылы көрінеді. Адамның адамгершілік қасиеттерінің жоғарылығы руханилықтың негізі. Ал өнер, әдебиет, ғылым мен білім адамға тәрбие мен еңбектің арқасында келетін естен шығармайық. Қымбатты балалар, осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Адамзаттың рухани байлығы атты тақырыптан ең негізгі, ең құнды деген мәселелерді сөз еттік. Сұрақтарыңыз болса, өз мұғалімдеріңізбен білісіп, сұрақ қойып, пікір алысуға болады. Тіпті сыныптастарыңызбен, үйдегі ересек адамдармен де пікір бөлісуге болады. Келесі сабақта кездескенше, сау болыңыздар, балалар!